Сәлем баршаңызға достар, сіздер мен Ләззат. Бүгін сіздерге осындай қатпарлы қамырдан қатпарлы түтікшелер дайындайтын боламыз, яғни слоеный трубочка. Ешқандай форманың қажеті жоқ. Үй жағдайында өзіміз форма жасап алатын боламыз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, дәл осы рецептпен жасап, балаларыңызды қуантыңыздар. Әсіресе балаларға ұнайтыны сөзсіз. Ең әуелі біз дәл осындай конус дайындап аламыз. Бізге А4 қағаз керек болады. Дәл видеодағыдай қолыңыздың көмегімен осылай конус формасында жиып аласыз. Тым үлкен немесе тым жіңішке етіп қоймаңыздар, дәл осылай орташа етіп, және де қағаздың осындай шетін кішкене скотчпен жабыстырып қоямыз. Және де бас жағын ішіне қарай кіргіземіз. Бізде сонда осындай конус формасы дайын болады. Ұзын болған қаласаңыздар ұзын, қысқа болған қаласаңыздар қысқарақ етіп, дәл осылай ішіне кіріп, әдемі форма жасап алатын боламыз. Барлығын дәл осылай конус жасап аламыз. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы біреуін көрсеттім. Мұқият қарап, дәл осылай жасап көріңіздер. Ешқандай форманы сатып алмай-ақ, үй жағдайында дәл осылай жасап көрсеңіздер болады. Жоғарғы жағын кішкене ішіне кіргізіп, бас жағын біркелкі етуге тырысыңыздар. Міне осындай конустар жасап алдық. Енді біз конустарды пешке салатын болғандықтан міндетті түрде осындай фольгамен орап аламыз. Фольганы толығымен қаптап, бастың ең жоғарғы жағындағы бөлігін ішіне салып жіберіңіздер. Сонда қағаздың ішкі жағына да ыстық кірмейтін болады. Міне барлық жері қапталды. Барлық конустарымызды дәл осылай видеодағыдай орап, және де бас жағындағы бөлігін ішіне кіргізіп жіберіңіздер. Өйткені қағаздың ішкі жағына да ыстық кірмейді. Дәл видеодағыдай көріп жасасаңыздар болады. Міне көріп тұрғандарыңыздай конустың жасалу жолы өте оңай. Бізге небәрі ақ қағаз, фольга және де скотч қажет болады. Енді қатпарлы қамырымызды кішкене қатты ерітпей тұрып, дәл осылай кішкене қатты күйінде ұн сеуіп, қатпарлы қамырымызды жаятын боламыз. Дәл осы слоеный тестоның рецептісін мен астында описанияға қалдырып кетемін. Менің YouTube каналымда рецептісі бар. Описаниядан қарап, дәл осы қамырда жасасаңыздар болады. Қамырымызды өте жұқа етіп, үлкен етіп жайып аламыз, және де шет-шетін барлық жерін түп-түзу етіп, пышақтың көмегімен төрт бұрышты формада кесіп алатын боламыз. Және де осы қамырымызды бір келкі етіп, лента тәріздес етіп, барлығын дәл осылай кесіп шығатын боламыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай барлығын бір келкі етіп кесіп алдым. Және де жаңағы біз дайындап қойған формамызды, яғни конусымызға орайтын боламыз. Жақсылап мән берсеңіздер, кішкене қатпарлы қамырды созып-созып жіберіңіздер. Қалың болса, ішкі жағы піспей қалады. Сол себепті қамырларыңызды созып-созып кішкене жұқартып, үстінен қойып, дәл осылай орайсыздар. Мұқият қараңыздар, қатпарлы қамырдың арасы ашылып кетпесін, крем жаққанда крем ағып кететін болады. Дәл видеодағыдай қатпарлы қамырдың үстінен қойып, барлығын дәл осылай орап шығатын боламыз. Міне барлығын орап алдық. Енді үстіне сап-сары әдемі түсте болып пісу үшін жұмыртқа жағып шықтым. Және де осы кезде пештеріңізді 200 градуста қыздырып қойыңыздар. Қызып тұрған пеште қып-қызыл болып піскенше қызартып пісіріп алыңыздар. 20 минут көлемінде пісіп қалады. Енді ол сіздің пешіңіздің градусына байланысты. Енді біз кремін жасайтын боламыз. Бізге отқа қоятын ыдысымызға қантымызды және де ыстық суымызды құйып, жақсылап араластырамыз. Және де үстіне лимонная кислота салсаңыздар да болады, немесе мен сияқты лимонның шырын кішкене құйып жібересіздер. Және де осындай баяу отқа қойып, үздіксіз қанты ерілгенше тоқтатпай араластырып тұрыңыздар. Қанты еріп бастаған соң араластырудың қажеті жоқ. Қанты ерген соң өзі осы сиробымыз қайнай бастайды. Көріп тұрғандарыңыздай қайнап шыққаннан кейін араластырудың қажеті жоқ. 5 минут көлемінде дәл осылай қайнап аласыздар. Және де бұл қайнап тұрған кезде сіздер таза құрғақ ыдысқа жұмыртқаның ақуызын салып алатын боламыз. Бірде-бір сарыуыз түсіп кетпеу керек. Сонда біздің креміміз өте әдемі болып шығады. Егер сарыуыз түсіп кетсе, көпіршіп әдемі болмай қалады. Және де міндетті түрде ыдысыңыз құрғақ, таза, ешқандай май болмауы керек. Енді миксерлейміз. Кішкене шым-шым тұз салып, әппақ масса болғанша миксерлейміз.
Міне бізде осындай масса пайда болды. 5 минут қайнаған сиробымызды ыстық күйінше дәл осы ақуыздың үстінен құйып миксерлейтін болады. Мен сіздерге көрсеттім, осындай масса болады. 5 минуттан артық қайнатпаңыздар. Және де бұны кішкенеден құя отырып миксерлейсіздер. Сонда сіздердің кремдеріңіз 2 есе ұлғая береді. Ыстық күйінше құя беріңіздер, ешқандай қорықпай, ең бастысы миксерлеп тұруыңыз шарт. Тағы да 1-2 минут миксерлеп жібересіздер, сонда осындай әдемі крем пайда болады. Енді кремімізді крем қапшығымызға салып, алдын ала дайындап қоямыз. Және де осы қатпарлы таяқшаларымыз суып тұруы қажет, ыстық күйінше құймаңыздар. Формасынан көріп тұрғандарыңыздай оңай алынады, және де бұл конусты сіз бірнеше рет пайдалана аласыз. Кремімізді ішіне құйып, көріп тұрғандарыңыздай формамызға өте әдемі болып шығады. Барлығын дәл осылай құйып, бетіне қан тұндағын сепсеңіздер болады. Осымен біздің қатпарлы түтікшелеріміз дайын. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Балалық шақтың дәмі десем қателеспеймін. Сіздердің де балдарыңызға ұнайтыны сөзсіз. Менің видеом пайдалы болып жатса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп кетуді сұранамын. Өйткені алдағы уақытта менің каналымда көптеген керемет рецепттер болады. Сіздермен болған ләззат, назарларыңызға үлкен рахмет.